Ей, достар, барлықтарыңа ассалаумағалейкум! Ағайындар, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Алдыңғы видеода актив мощный, коммент мощный. Короче, ағайындар, барлықтарының сұрақтары комментте сол видеода: қалай біз енді ақшаны саламыз, регистрацияны үйрендік деп тұр. Соны бүгін жауап бергім келіп тұр. Так что, ағайындар, чай майларыңды, подписка, лайктарыңды, комменттеріңді алдын ала дайындап қойыңдар. Сендерге видео пайдалы болады деген ойдамын. Так что мен бастаймын. Видеоны бастамас бұрын артында көрініп тұрған шығар, конкурс 600 доллар деп. Ол қандай конкурс? Менің телеграм парақшамда ойнатылып жатқан конкурс. 10 адамға 600 доллар бұйыратын болады. Оған қатысу үшін не істеу керек? Просто менің телеграм парақшама өту керек. Описанияға сілтемесін қалдырып кетемін. Так что, ағайындар, кіріңдер, подписаться етіңдер, маған жазыңдар, мен конкурсқа қатысамын деп, мен сендерді қосатын боламын. Так что, ағайындар, барлығыңа сәттілік! Let's go! Міне, ағайындар, біз платформаға кірдік сауда жасайтын. Так, ағайындар, мына аккаунт сендермен бірге алдыңғы видеода ашылған аккаунт. Пока что осы аккаунтты мен обзор үшін алып қалатын болдым, сендерге түсіндіру үшін, настройкаларын түсіндіру үшін. Бүгінгі осы видеода бізде ақшаны қалай салу керек және де қалай шығару керек екенін түсіндіретін боламын. Так, бірінші очередьта бізде мына жақта пополнить деп тұр. Пополнить счет деп айтайын деп қалдым ғой. Ну, енді сол ғой енді. Мына аккаунттың жанында пополнить деп тұрады. Так, осыған басамыз. Осыған басамыз, сендерге мынандай экран шығады, қараңдар. Мына жақтан сразу істеп кете берсеңдер болады, мен бірақ та былайынан түсіндірейін қазір. Осы жаққа өтеміз и мына жаққа өтеміз. Внести средства деп тұр. Бұл жаққа ақшаны салу. Қараңдар, бұл жақта картамен немесе номермен. Міне, картада Виза және де Мастеркард тұр. Сол екі картамен сала берсеңдер болады. Және де Билайн актив, Теле2 актив тұр. Және де перевод с карты деп тұр. Қараңдар, міне, осыған, Визаға басасыңдар. Кейін мына жаққа мен любой бір номер жаза салайын қазір. Ну, қазір қабылдайтын шығар. Иә, міне, қабылдады. Мен любой номер жаза салдым. Қараңдар, мына жаққа как обычно карталарын жазасыңдар, номерін, артын, алдын, барлығын жазып, өздеріңе керек сумманы саласыңдар. Кейін сауданы жасап, жасап, табысқа шығып бастаған кезде, міне, ақшаны қалай салу керек екенін көрсеттім, осылай саласыңдар. А еще через номер қалай салу керек? Міне, номерді басасыңдар, мына жаққа аттарыңды жазасыңдар, мына жаққа фамилияңды жазасың, номерге ақшаңды лақтырасың. Ну, сенде егер де просрочка болса, болмаса банкоматта карточкаң болмаса, терминалға барып керек суммаңды аласың, номеріңе саласың. Кейін осы жаққа келіп, аты жөніңді жазып, номеріңді жазып, осы жаққа аударып алсаң болады. Деген кезде, ақшаны шығаратын кезде то же самый заттарды істейсің. Қалай салдың, и солай сен шығара аласың. Но желательно картаға шығар. Енді мына жақта мен ақша салмаған соң, ақшаны шығару средствосы пока что жоқ. Міне, пополнить счет деп тұр, мына жаққа аударып жатыр. Пополнить счеттан кейін барып, егер де неңде, Биномо сайтында сенде ақша болса, табыс көзі болатын болса, сол кезде сен шығара аласың. Мына аккаунтқа мен ақша салмаймын, өйткені менде, білесіңдер, главный аккаунт бар. Сол жақтан мен ақшаны саламын және де ақшаны шығарамын. Қалай ақшаны салдың, тура солай ақшаңды сен де шығара аласың. Одан дым қиындығы жоқ. Барлығының сұрақтарыңа жауап бердім деген ойдамын. Бұл жерде ешқандай дым қиындығы жоқ. Неге адамдар қалай ақшаны шығарамыз, қалай ақшаны саламыз деген сұрақтар қойып жатқанын, но сендерге түсінікті болсын деп тағы да бір рет түсіргенім ғой. Так что, ағайындар, сендерге түсіндірдім деген ойдамын. Егер де сауда жасап үйренгім келеді, оқу алғым келеді дейтін болсаңдар, менде VIP канал бар, сендер білесіңдер. Осы жерлерге видеолар шығуы мүмкін. Ол жақта тегін сигнал, тегін стратегия, тегін обучение, VIP обучение, барлығы бар. Так что, ағайындар, описанияға сілтемесін қалдырып кететін боламын. Тез тез кіріп, мен арқылы платформаға кіріп, ақша тауып бастасаңдар болады, табыс көзін тауып бастасаңдар болады. Так что, ағайындар, барлығыңа сәттілік! Және де бізде конкурс болып жатыр телеграм парақшада. Так что сол жаққа өтіп, тез тез конкурсқа қатысып, 600, міне, жерде тұрғандай, 600 долларды ұтып алсаңдар болады. Так что, ағайындар, бәріңе сәттілік! Келесі видеоны күтіңдер және де қандай затты түсіру керек екенін жазып кетіңдер. Бәріңе сау!